Қытайдың Ухань қаласын су басып, 40 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Тасқын 2800 гектарға жоқ күріш алқабын шайып кеткен. Құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандары бүлінген үй, жол және басқа егіс алқабының көлемін есептеуде. Құзырлы органдар тұрғындарға құтқару күртешесі сияқты қажетті заттарды таратты. Бұған дейін Цилинь провинциясында тасқыннан 10 адам ажал құшқан болатын.